Маңғыстаудағы 47-бай тасжолы 42 айында пайдалануға беріледі. Республикалық маңызға ие күре жолдың жалпы ұзындығы 64 шақырым. Оған 40 жылдан бері алғаш рет күрделі жөндеу жүргізілуде. Екі қабатына асфальт бетон құйылған, енді үшінші қабаты төселіп жатыр. 4 жыл бұрын қолға алынған жоба жүк тасымалы уақытын екі есе қысқартуға мүмкіндік бермек. Қазір жүк көліктері 7-байдан Ақтауға бұрылып, одан әрі 40-қа дейін 140 шақырым жер жүреді. Мамандар жобаның сапалы жүзеге асуын жіті бақылауға алған. Бастан бастап тексеріп жатырмыз. Жалпы осы пайдаланылған жол құрылыс материалын біздің зертханадан өтеді. Жер топырағынан бастап бүкіл үш асфальт бетон слойын біз біртіндеп тексеріп жатырмыз.